ойлайсыңдар? Біз бүгінің қарекеміз қайда жүр деп ойлайсыңдар? Ай, ай, тісім, ай, тісім. Әзіз едім. Сәлем балалар. Архат екеміз емханадамыз. Біз бүгінің қарды тіс дәрігеріне апарамыз. Жоқ. Менің тісім қойып кетті. Мен жай ғана әзір дедім ғой. Бәсе, әйтпесе өткендегідей қатты жылайтын едің. Балалар, біз бүгін сендерге емхана деп жайлы айтамыз. Архат, маған бұл жер ұнамай тұр. Үйге қайтайықшы. Іңкәр, қорықпа. Мен сені дәрігерге апармаймын. Мен дәрігерден әсіресе енесінен қорқамын. Сондай-ақ дәрі де ешкім келмейді. Ашшы! Достар, мен эфирімді сәлден соң жалғастырамын. Күтіңдер, жарай ма? Іңкәр, тотықұстың көмегі тап қазір керек. Қайда кетті, мұнда салдым ғой. Не болып кеткен түрі? Ұқты ұстамайсың ба? Ештең етпейді, Іңкәр. Жүр, тотықұсты шақырайық. О, тотығыс! Балалар, баратын басқа жер таппадыңдар ма? Не істеп жүрсіңдер мұнда? Тотығыс! Біз балаларға емхана деп жайлы айтамыз. Сондықтан әдеттегідей сені көмегің керек. Бірақ неден бастарымызды да білмейміз. Және Іңкәр ішке кіруге қорқып тұр. Біріншіден, Архат, сен олай сүйреме. Ал Іңкәр, сен дәрігерден қорқпа. Олар ауырған жеріңді емдейді. Екіншіден, сендер емханаға кірерде бетперде киіп, антисептикпен қолдарыңды сүрту керек. Бұл өздеріңнің денсаулықтарың үшін маңызды. Сосын аяқтарыңа бахила киіңдер. Іңкәр, жүр, ендеше дәрігерге бара берейік. Тағы да не болды? Сырт киімдеріңді шешпейсіңдер ме? Рахмет, апай. Архат, саған тотығыс айтты ғой, тыныш жүр. Маған бәрі бір. Ай, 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 қолым ай, қолым ай. Қолым ай, ай, ай. Қолым ай. Не болды? Жүр, дәрігерге барайық. Достар, шынында айтсам, мен дәрігерден қорқып отырмын. Дәрігер келгенде жылап қалмасам болды. Енді мен қыста балмұздақ жемеймін деп сіздерге уәде беремін. Ал қазір дәрігерге Архат кіреді. Мен кірмеймін, сен кіресің. Сен. Жоқ, сен. Сенің өткенде тісің қатты ауырды ғой. Ол тіс дәрігері емес. Сондықтан сен кіресің. Қолыңды көрсет. Қап. Дәрігерге Іңкәр кірсе деп едім. Құлап қалғанымдай. Сәлеметсіз бе, мұнда кіруге болады ма? Сәлем балақай, келе ғой, кіре ғой. Келе ғой балақай, сені не нәрсе мазалайды, қай жерің ауырады? Мен қолымды азда бауыртып алып едім. Қалай ауыртып алып жүрсің? Коридорда жүгіріп жүргенде шалынып құлап қалдым. Атың кім? Архат. Архат, қайсы қолын көрсете ғой маған? Стайп қараймын, қорықпа жерейді ма? Қолыңды босыта. Осы жерің ба? Иә, азда. Ауырып тұр ма? Азда ауырып тұр. Қазір мен саған жақпамай жағып, орап берем, жарайды ма? Жақсы. Архат, егер сенің қолың қайтадан мазалаған жағдайда, қабылдауға маған келсең болады. Жарай ма?
Өзіңді күте ғой, ауыр нәрсені көтерме. Жақсы, басқа сұрақтарың бар ма сенде? Жоқ. Жақсы, онда сау бол ғой. Сау болыңыз. Міне балалар, көрдіңдер ғой? Сондықтан дәрігерлерден қорықпау керек. Бәріміз емханаға барғанды ұнатпаймыз. Тіпті аналарымызды тыңдамай қойған кезде аналарымыз укол саламын, дәрігер шақырамын деп қорқытады. Шынында біз ауыртпалған кезде жедел жәрдем шақырып укол салып кетеді. Сосын біз жазылып кетеміз. Мен де дәрігерлерден сескенемін. Бірақ ол дәрігерлер жаман деген сөз емес. Балалар, сендер Іңкәрді көрдіңдер ме? Саған не болды? Жеңіл-желпі жарақат қой. Сосын мен жігітпін. Сен өзің қалай болдың? Мен тіс дәрігеріне барып келдім. Ол кісі өте жақсы адам екен. Оның кабинетінде бір жұмсақ ойыншық болды. Сонымен кішкене ойнадым. Ол маған тіс ауырмау үшін не істеу керек екенін айтты. Көп таттыны жемеу керек. Оны саған анашым күнге айтады ғой. Сосын суық кезде ауызды шарфпен жауып жүру керек. Жарайсың. Мен бірінші рет келіп тұр едім, талон алайын деп едім, қай жерден алатынымды білмей тұрмын. Көзім де көрінкіремей тұр, шаршап тұрмын, көмектесіп жібересіздер ме? Жүріңіз апа. Біз сізге көмектесеміз. Ой, рахмет, қандай ақылдысыңдар, жүріңіздер. Рахмет, балалар, сендер болмасаңдар, аяғым ауырушы еді. Маған енді баспалдақпен жүре алмаушы едім. Есті көрсетіп жүріңдерші. Апа, жүріңіз, мен білемін. Мен мұнда гид болып жұмыс істеп алсам болады екен ғой. Емхананың ішін жаттап алдым. Қалжыңдаймын, сеніп қалдыңдар ма? Достар, бүгінгі біздің экскурсиямыз осындай жағдаймен аяқталды. Біз қазір гардеробтағы киімдерімізді алуға бара жатырмыз. Және де емхананың өз этикасы бар. Естеріңде сақтап алыңдар. Бұл жақта науқастар жүргендіктен маска тағып, және де бахила киіп, қолымызды антисептикпен өңдеп алғанымыз жөн. Сондықтан дәрігерлерден қорқудың еш қажеті жоқ. Олар мейірімді жандар. Солай ма, Іңкәр? Иә, дәрігерлердің арқасында біз ауырмаймыз. Мен өскенде дәрігер болғым келеді. Сен маған мұғалім болғым келеді деп едің ғой. Ақ халат киіп, адамдарды емдеген дұрыс емес пе? Иә, басымыз ауырса да, ішіміз ауырса да саған барамыз. Рахмет апай. Іңкәр, маған көмектесіп жіберші. Жүр кеттік. Архат? Не болды? Но мен істейміз, осылай жүре береміз бе? Білмеймін, тотықсты шақырып көрекші. Қауырсын, мен не істегенсің? Тотықсты қалай шақырамыз? Енді өзі ескіріп кеткен ғой, тотықстан басқасын алам деп ұмытып кетіппін. Қап! Не істесем екен? Бәсе? Мынаны мұнда шешіп тастап кетеді екен ғой? Қауырсынның үзіліп қалғаны өкінішті болды. Іңкәр, дәрігерге барып көрсек қалай болады екен? Олар бізге көмектесе ала ма екен? Архат, олар саған бірден укол жасап, ауруханаға жатқызып тастайды. Үйге барған соң желіммен жабыстырып, жөндеп көрейін. Достар, Архат менде тотықұстың қауырсыны бар екенін білмейді. Оған айтпаңдар, иә,